Сәлем, қайырлы күн, YouTube оқырмандарым. Бүгін бізде ерекше распаковка. Бүгін әр қыз келіншекте болу керек дүниеге распаковка жасамақшымын. Осыдан 2 апта бұрын осы затқа заказ берген болатынмын, бірақ сапасы, көлемі қандай болып келеді деген іштей уайымым болды. Видеоның соңында сіздерге шынайы отзывыммен бөлісетін боламын. Қараңыздар, осындай әдемі қорапшада келеді. Оның ішінде чемодан бар. Ашып көрейік. Чемоданы өте сапалы, қатты екен. Товарный виді өте жақсы. Осындай ішінде салафаны бар екен. Бұл мендегі 24 предмет, яғни қасық, вилка наборы. Қараңыздар, түсі алтын түстес, өте әдемі екен. Ішін ашып көрейік. Зептер фирмасынікі менікі. Өзім үйге қолдануға заказ бердім. Бағасы да өте қолжетімді. Осындай ұстағышы бар және құлпы бар екен. Вау, қараңыздаршы, қандай әдемі, көздің жауын алады, тіпті керемет екен. Енді видеода качествосы онша берілмейді, бірақ маған өте қатты ұнап тұр. Қараңыздар. Бұл нержавеющий сталь, сапасы өте жақсы, қаңылтыр емес, материалы, металлы мықты, тез майысып қалмайды. Қараңыз, өте әдемі, маған ұнады. Сыйлыққа бергенге өте жақсы үйлеседі екен. Бағасы да өте қолжетімді. Кеңес беремін. Ойымнан шықты. 10 деп бағалайтын болсақ, 10 бағасын берер едім. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер.